Саламатсыздар ма оқушылар? Бүгінгі тігін өндірісінің технологиясы пәні бойынша сабақтың тақырыбы сырт киімдердегі ішкі қалталарды өңдеу. Негізгі мақсатымыз сыртқы киімнің жекелеген бөлшектері бойынша өңделу жолдары, яғни оның ішінде ішкі қалталарды өңдеу жолдарын үйрену болып табылады. Ішкі қалталарды өңдеу. Киімдегі қалтаның барлық түрін сыртқы және ішкі қалталарға бөледі. Киімдегі ішкі қалталарды өңдеу үлгінің конструкциялық технологиялық шешіміне қарай және қолданылатын материал ерекшелігіне байланысты орындалады. Ішкі қалталарды өңдеу екі кезеңнен тұрады. Қалта бөлшектерін өңдеу, қалтаны жинау. Қалта бөлшектерін өңдегенде жапырақшаны өңдеп дайындаймыз бірінші. Жапырақшалы жарма қалтаны жинау процесі қолданылатын мата мен модель ерекшелігіне қарай өзгеріп тұрады. Ішкі жарма қалтаның ең көп тараған түрі жапырақшалы және әдіпті қалта. Оны өңдеуде жапырақша, көмкерме әдіп, ілгек және қалта астары қажет. Жапырақша қалта ауызын көмкереді. Оны үлгісіне қарай астарлық немесе негізгі матадан дайындайды. Жапырақша қаттылық форма қалыптастыруда желімді не желімсіз іштік мата қолданылады. Желімді іштік матаны жапырақшаға үтікпен желімдейміз, ал желімсіз іштік мата орнына қалта қапшығы қолданылады. Қалта қапшығына астарлық жапырақша бөлшегінің төменгі қиығын 7-10 мм бүге отырып бастыра тігеді. Ер балалар сырт киімінде ішкі қалта ілгекпен түймеге түймеленеді. Қалта ілгегі астарлық матадан, арнайы таспадан, табиғи не жасанды былғарыдан, кейбір жағдайда негізгі матадан дайындайды. Ілгек астарлық матадан дайындалғанда қиықтарын ішке қарай 4-5 мм бөгіп, қайырылған жиегінен 1-2 мм ара қашықтықта сырып тігеді. Дайын күйіндегі ені 7-10 мм болады. Ортасынан бүктеп, соңына бұрыштап, ілгек ұшын бекітеді. Екінші қалтаны жинау. Яғни қалтаны жинауда жапырақшалы ішкі жарма қалта орнын қосымша лекалоның көмегімен белгілейді. Ол 4 сызықпен белгіленеді. Көлденең сызық қалта орнының жайласуын білдірсе, тіке сызықтар қалта ауызының ұзындығын білдіреді. Алдыңғы бойдың астарында белгіленген сызыққа жапырақша мен көмкерме әдіпті және ілгекті арнайы машинада 10 мм-дей тігіспен қосып тігеміз. Тігістің сапасын теріс бетінен тексереді, яғни бір-біріне параллель және тігіс соңы бірдей аяқталу қажет. Қалта ауызын тігіс аралығында тіл әдісімен қырқамыз. Жапырақша мен көмкерме әдіпті қалта қапшығымен бірге теріс бетіне аударамыз. Яғни қалта ауызындағы тілді және жапырақша енін теріс бетінен туырлап, көмкерме әдіпке бекітіп тігеміз. Өңір қайырмасының ішкі қиығы және бұйымның етегі астарлық матамен жиектілген киім үлгілерінде қалта өңір қайырмасында дайындалады. Бұл қалтаны жинағанда астарлық матадан пішілген әдіпті бүктеп, өңір қайырмасында белгіленген сызыққа қосып тігеді және теріс бетіне бірден үстіңгі қалта астарын қосып тігеді. Өңір қайырмасын тігіс аралығында қырқады, қалтаның төменгі әдібін айландырып бүгіп, қосып тігілген тігіске әдіп енін бастыра тігеміз. Төменгі әдіптің ішкі қиығын қалта астарынан бастыра тігеміз. Төменгі әдіптің ішкі қиығын қалта астарынан бастыра тігеміз, ал жоғарғы әдіпті айналдырып бүгіп, бірден ілгек және көмкерме әдіппен қалта астарын қоса отырып, әдіптің енін бастыра тігеді. Яғни қалта астарын сіріп тігіп, қалта ауызына бекітпей береміз және дайын қалтаны баса тіктейміз. Міне сөйтіп, біз сырт киімнің ішкі қалталарын өңдеу жолдарын үйрендік. Үйге тапсырма. Мынадай төмендегі сұрақтар, бақылау сұрақтары бойынша, яғни ішкі қалталарды өңдеу неше кезеңнен тұрады?
ішкі қалталарды өңдеу түрі және бүліктері қандай, ішкі қалтаны өңдеу жолдары қандай деген мынандай сұрақтарға жаңағы киім дайындау технологиясы және тігін өндірісінің технологиясы оқулықтарына пайдалана отырып дайындалып келеміз. Осымен бүгінгі сабағымыз аяқталды. Қош сау болыңыздар. Назарларыңызға рахмет.